Біздер 69 жыл, 70 жылдары каток Динамода коньки теуіп жүріп танысқанбыз. Команда Динамо болғанда неден топтыға кейден. Соны стадионда кеші жағым Брага стадион ғой. Бүкіл қалаға. Сол қалаға кеші жағым барып сабақтан кейін түнде сағат 11-12 дейін каток тебетіміз. Сонда жалғыз стадион ғой. Алматыда? Алматыда. Басқасы медеу ол кейін шықты ғой, медеу 70 жылдан кейін шықты. Біз 70 жылдары бітіріп кеттік. Ата мені институтта оқып жүріп, мен нархозда оқимын, бұл кісі заветте оқитын. Мені мединститутта оқимын деп алдаған мені. Завет институты, мединституттың қыздары жақтырмайтын да. Колхозды. Ауылдың балалары ғой енді оқыды. Содан ғой мединституттан деп таныстырды. Не айтам, катокта сырғанап жүрген кезіміз, студентпіз, сабақ оқып болғаннан кейін некеге кетеміз коньки тебуге, қасында жолдас қызыммен. Бұлар бізді аңдып жүреді екен. Бір катокта іліп кетейік деп досына айтса, досы бізді қағып кетіп, ұшырып түсірген катокта. Сол өздерге біз тұрғызды, содан танысып басталып кетті ағарай. Таныстық жүрдік. Бір жылда, 2 жылда жүрдік қойдым, содан кейін үйлендік. Да, дедушку обнять. Ты можешь дедушку обнять, пожалуйста? Да, ты дедушку, вот девочка. Дедушку приобнять. Да, можешь за руку, да, во, отлично. Вот, хорошо. Махаббат деген адамның жас кезіндегі бір-біріне ғашықтығы, жақсы көргендігі ғой. Кейін сыйластық құласады өмірдің өзі. Шын махаббат болса да өмірдің қиындықтарын бәріне шыдайды. Ал енді жалған махаббат болса ол жарты қиындықтың өзімен жоқ болып кетеді ғой. С папой у нас особенная связь. Папа чувствует и радость мою, и боль на расстоянии. Папа, он мой ангел-хранитель. Анашым, өмір сыйлағаныңыз үшін рахмет. Әкем мен анам өмірдегі екі қанатындай. Өмірде самғап, өмір сүріп келатқаныма рахмет сіздерге. Брак бабушки и дедушки – это пример большой любви, которые принесли через года. Как результат этой любви – это их дети, внуки, их прекрасное воспитание и все достижения, которые у них удались в жизни.